Тұтынушылардың құқығын қорғауға бағытталған заң жобасы аясында ерлі зайыптыларға бір-бірінің рұқсатынсыз алуға болмайтын қарыз көлемі бекітілді. Бұл сома 1000 айлық есептік көрсеткіш, яғни 3.692.000 теңгеге тең. Демек енді осы көлемдегі несиені рәсімдегісі келген адам банкке міндетті түрде жұбайын ертіп баруға тиіс. Онсыз ақша берілмейді. Сондай-ақ тұтынушылық кредиттің де шекті мөлшері нақтыланды. Сома микроқаржылық ұйымдар үшін 4 миллион, банктер үшін 8 миллион теңгені құрайды. Айта кету керек, заң жобасы бүгін мәжіліске қайтарылды, себебі сенаторлар құжатқа бір қатар түзетулер енгізген. Сенаторлар запасқа шығарылған әскери қызметшілердің банк алдындағы берешегін өтеу мерзімін ұзартуға жет деп санайды. Себебі мерзімді әскери борышын өтеген сарбаз алдымен жұмысқа орналасып, төлем қабілетін қайта қалпына келтіруі шарт. Сол үшін қарызды өндіру уақыты 60 күнге созылғалы отыр. Сәйкесінше қаржы ұйымдары берешекке байланысты қандай да бір талап қоя алмайды. Алпыскүн әскерден оралған сарбазға төлем қабілетін қалпына келтіру үшін беріледі. Яғни ол отан алдындағы борышын өтеп келе сала қаржылық қиындықтарға тап болмау керек. Үкімет те бұл түзетуге қатысты оң шешімін шығарды. Сондай-ақ банктер мен қаржы ұйымдары несие алудан ерікті түрде бас тартқан адамға қарыз беріп жібергені анықталса кредит кешіріледі. Әрі заң аясында тұтынушылық несиелердің шекті мөлшері нақтыланғалы отыр, ол микроқаржылық ұйымдар үшін 4 миллион, екінші деңгейлі банктер үшін 8 миллион теңге шамасында болады. Ал ерлі зайыптыларға бір-бірінің рұқсатын қажет ететін қарыз соммасы 1000 айлық есептік көрсеткіш, яғни 3 миллион 692 мың теңге көлемінде белгіленбек. Шенеуніктердің айтуынша нақты дәл осы соманы бекітудің екі себебі бар. Разные жизненные ситуации возникают. Түрлі жағдайларға байланысты ерлі зайыптылардың бірі шетелде жүруі не сырқаттанып қалуы мүмкін ғой. Демек, бұл сәтте жұбайы банкке барып келісім бергенін растай алмайды. Ал біз ұсынып отырған сома үй шаруашылығына қажетті. Барлық шұғыл оның ішінде осы медициналық шығындарды жабуға жеткілікті. Екінші салық кодексіне сәйкес 2025 жылдан бастап 1000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде активі бар қазақстандықтар декларация тапсыруға міндеттеледі. Сондай-ақ 2026 жылдың 1 мамырына дейін банктер мен қаржы ұйымдарына проблемалық қарыздарды коллекторларға сатуға мораторий енгізіліп отыр. Демек, қаржы ұйымдары 2 жыл ішінде туындаған мәселені реттеуге күш салуы қажет. Мысалы, төлем графигін өзгертіп, өсімпұлды қысқартып, берешекті өндірудің өзге амалдарын қарастыруы ықтимал. Нұрболат Жаңабекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана.